Бұл тағамды міндетті түрде сіздер дайындап көріңіздер, өте дәмді болып шығады. Қайнатылған картопты езіп, үстінен бір дана жұмыртқа, тұз, қара бұрыш, ұн салып, қамыр етіп илейміз. Тұздығы үшін үккіштен өткізілген сәбізбен жуа томат қосып, жақсылап қызартып қуырамыз. Салмасын дайындаймыз. Фаршпен жуа және де петрушка қостым. Барлығын жақсылап араластырып, 6 бөлікке бөліп қоямыз. Жаңағы біздің картопты да осылай 6 бөлікке бөліп, қолымызбен дөңгелетіп форма жасаймыз. Енді біз көлемдірек етіп осы гриль сковородкасын қолдандым. Ішіне барлығын жайғастырып салып, стақанның төменгі жағын майлап алып, осылай үстілерінен басып форма жасап аламыз. Осылайша жаңағы біздің котлеттарымыздың барлығын саламыз, үстінен қызанақтар қойып шығамыз. Суын құйып, орта отта 25-30 минут бұқтырамыз. Осымен біздің тағамымыз дайын. Міндетті түрде жасап көріңіздер, ас болсын, өте дәмді болып шығады. Парақшама тіркелуді ұмытпаңыз, көптеген пайдалы видеолармен бөлісіп отыратын боламын.